Қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай өрмекші тор қимағын жасайтын боламыз. Өте ерекше дәмді қытырлақ болып шығады. Дәл менің рецептім бойынша жасап көріңіздер. Ол үшін бізге керекті заттар қараңыздар. 200 мг-дай ұн керек, крахмал бір ас қасық. Осылай сүтімізді құйып аламыз, 200 мг сүтімізді оған бір жұмыртқа қосамыз. Бір немесе екі жұмыртқа қосып жасасаңыздар да болады. Менде енді үйде бір ғана жұмыртқа қалыпты, содан балаларға бүгін жасап бердім. 30 грамдай сұйық май, жарты қасық тоз және бір ас қасық крахмал барлығын жақсылап араластырған соң, осы 150 мг-дай ұнымызды қосамыз. Жақсылап сұйық масса болғанша араластырамыз. Ал какаоны осындай баклажкеге салып, немесе екінші ыдысқа осы тестаны құйып, үстіне какаоны араластырсаңыздар да болады. Мен осындай баклажка салып шайқадым. Өйткені қазір бізге өрнек жасау үшін осы баклажка керек. Баклажканың крышкасын осылай үш рет тестім. Ал екіншісіне осындай салфет, осындай пакетті қолдандым. Үшін қанышымен қи жібердім. Қазір сіздерге өрнек жасаймыз, жаңағыдай өрмекші торын жасайтын боламыз. Қызып тұрған тапамызға осындай баклажкадан тесілген баклажканы құясыздар. Әр түрлі өрнектер жасай берсеңіздер болады. Осындай бетіне тесіктер пайда болған кезде осылай орай берсеңіздер болады. Себебі пісті деген сөз қараңыздар орап. Екінші рет тағы сіздерге анықтап көрсетіп жатырмын. Осылай дөңгелетіп, әр түрлі өрнек жасай бересіздер. Өрмекші торына ұқсастырып қараңыздар. Өте дәмді, осы менің дәл менің рецептім бойынша жасап көріңіздер деген келеді. Себебі бір жасағаннан ғана сәтті шығатын болады. Үйдегі отбасыңыздағы балалардың барлығын қуантыңыздар деген келеді. Менің YouTube каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеле кетіңіздер. Комментарий, лайк қалдыруды ұмытпаңыздар. Қазақша контенттің осы менің каналымның алға жылжуына үлестеріңізді қоса кетіңіздер деген келеді. Барлықтарыңызға рахмет. Видеоны соңына шейін көргендеріңізге. Менде осындай какао түрінен жасалған және ақ осындай өрмекші торын жасадым. Енді дәмін айта алмаймын, өте керемет дәмді шықты. Мен осылай пісіріп жатырмын, мына жақтан балаларым деген жеп те үлгеріп жатыр. Өте қытырлақ, балаларға негізі қытырлақ печенье осындай құймақтар ұнайды ғой негізі. Сол мен балаларыма қытырлатып тұрып жеп алды, жолдасыма да ұнады, сіздердің де отбастарыңа ұнайды деген ойдамын. Сондықтан осы рецепт бойынша жасап көріңіздер, міндетті түрде керемет шығатын болады. Барлықтарыңызға ас болсын. Видеоны соңына шейін көргендеріңізге рахмет.